Миды зерттеу арқылы өзіңді түсінесің. Сен ол сенің миың. Миың сенің өміріңді жасайды, өмірің сенің миыңды жасайды. Стэнфорд университетінің профессоры Дэвид Иглмен. Бір адам өмірге келу үшін 300 миллион ұрық шашылады. Соның ішінен біреуі ғана аналық жасушаға жетіп, ұрықтанып, мына жарық дүниені көруге мүмкіндік алады. Сол 300 миллион ұрықтың ішінен жеңімпаз болып шыққан сіз екеніңізді ұмытпаңыз. Енді ауырдым, зәбір көрдім, өмірден шаршадым, қиналдым деп айтуға, ана артыңызда қалған 299 миллион 999 мың 999 бауырларыңыздан ұялыңыз. Және де әкенің ұрығы ананың жасушасымен кездескен сәтте 50% интеллекті, эмоциясы қалыптасады. Мұны тағдыр және генетикалық детерминизм дейді, заңдылық дейді. Ал ақылы кіріп бастағанда 7 жасқа дейін 30% мінез қасиеті қалыптасады. Оны психикалық детерминизм дейді. Және ананың құрсағындағы жатқандағы сәби кезіндегі отбасыдан алған тәрбие деп те айтады. 20% мінез қасиеті ол интеллекті 7 жастан бастаған кезде қоршаған ортадан алған әсерінен қалыптасады. Оны қоршаған орта детерминизмі деп атайды. Дана қазақ мына 13 жаста отау естеп, қалай біліп айтқанына таң қаламын. Неге деген кезде ғылымдарда дәлелдеп отыр. 13 жастан бастап маңдайдағы саналы ми қабығы, префронтальная кора жетіліп іске қосыла бастайды. Осы жастан бастап адам саналы түрде өзін тәрбиелеп өзгерте алады. Адамның туа біткен қасиеті қандай болса да, оның табандылығы болмаса, ол қасиет желге ұшып кетеді. Адамды тәрбиелеуде ортаның әсері өте зор. Сондықтан да адам қазақ, дана қазақ, сен досыңның кім екеніңді көрсет, мен сенің қандай екеніңді, кім екеніңді айтып берейін деп бекер айтпаған. Адамды заман өсіреді. Кім жаман болса, замандасы кінәлі деп бекер айтпаған. Сондықтан да әрқайсымыз өзімізге жауапкершілікті алып, әрқайсымыз сөзімізбен, ісімізбен үлгі бола жүруіміз керекпіз. Ешкімге өтірік айтпауымыз керекпіз. Ақ таза ниетімізді ішімізге сақтауымыз керекпіз. Мына Қазақстан, сіздің жанұяңыз, отбасыңыз кішкентай Қазақстан. Бір бөлшегі Қазақстанның. Сондықтан да әркім өзіне жауапкершілік